Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қалдарыңыз қалай, достар? Даусыма мән бермеңіздер. Салқын су көп ішкендіктен даусым қарылып қапты. Бірақ соған қарамастан сіздерге анамыздың 60 жасқа толуына орай ұйымдастырған тойдан сіздерге әдемі видеоларды ұсынғым келеді. Ең бірінші бұл біздің тойханаға жасаған менің самсаның екі түрі. Бірі етпен, бірі асқабақпен. 60 данасын жасадым. 60 штук самса 30-30-дан. Соны жасап жатырмын. Қызым да келіп маған көмектесіп жатыр. Тойдың болғаннан боларысы қызық деп қазақта бекер айтпайды ғой. Анамыз бұл тойдың болатын мүлде білген жоқ. Тек анамызға кешке қарай отбасымызбен кафеге барамыз деп қана айттық. Түнде 12-де құттықтадық, гүл беріп, тортымызды беріп, одан кейін күндіз кафеге барамыз деп айтып қойдық. Бірақ тойханаға 60-70 адамға той жасаймыз деп айтқан жоқпыз. Және бұл тойға өзінің Қызылордадан сіңлісі, Кентаудан сіңлісі, Кентаудан 2 інісі, сондай-ақ Түркістаннан інісі келді. Және Астана, Алматы қалаларынан өзінің бұрыннан көрмеген бір партада отырған сыныптастары келді. Солардың барлығын құпия түрде шақырып, оларға ескертіп айтып, өтініш мамаға білдіріп қоймаңыздар деген өтінішпен ол кісілерді тойға шақырдық. Сондай-ақ маманың достары, өздерінің бірге көршілері барлығын біз осы тойханаға шақырдық. Торттың екі түрін жасадым. Сондай-ақ бірі 60 деген цифра және 4 бұрышты А4 форматтағы торт. Бұл келген қонақтарға ұсынылатын торттарым жетпей қалмасын деп әдейіге екі түрін жасадым. Өпі-пай торты рецептісін түсірген жоқпын, себебі өпі-пай тортының жасалу жолын барлығы біледі деген ойдамын. Және тойдың ең басты тосын сыйы бұл менің енеме арнаған әнім болатын. Ол әнді келесі жолы видеода әдемі етіп сіздерге жеке ұсынатын боламын. Және де 3 немересі әжелеріне арнап ән айтты. Оны да Алла қаласа сіздерге видео қылып ұсынатын боламын. Обедке дейін анашым жұмыста болды, енеміз. Одан кейін үйге келді. Мен нан палау жасап қойдым. Нан палаудың қандай тағам екенін оңтүстікте жақсы біледі. Соны жасап қойғам. Сол кезде маған ренжіді. 60 жасқа келіп нан палау жеп туған күнімде деп. Кейін мама кешкісін кафеге барамыз деп жасыру өте қиын болды, шыны керек. Мынау менің цифра жасап жатқан тортым, мынау мінекей результаты. Әдемі қылып осылай жасауға тырыстық. Дәмі де өте ерекше болды деп жатыр қонақтар. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making